Бас мүфтий әлеуметтік маңызы бар тауарлар мен азық-түлік бағасын 10%-ке төмендетуге шақырды. Бірер күннен кейін, яғни 23 наурызда Рамазан айы басталады. Биылғы пітір садақасы жан басына 535 теңге болып бекітілді. Оның мөлшері еліміз бойынша 2 келі ұнның ортақ бағасы негізінде белгіленді дейді Наурызбай Қажы Тағанұлы орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте. Ол Рамазан айында халықты қайырымды істерге белсенді атсалысуға шақырды. Әсіресе кәсіпкер азаматтарға арнайы үндеу тастады. Осы ретте кәсіпкер азаматтарды да сауда орталықтарының басшыларын қасиетті айдың құрметі үшін халқымыздың тұрмыс жағдайын ескеріп, әлеуметтік маңызы бар тауарлар мен азық-түлік бағасын мүмкіндігінше 10%-ға дейін төмендетіп, жеңілдік жасауға үндеймін. Жақсы амалдарыңыз өздеріңізге еселеніп, жақсылық болып қайтатынында күмән жоқ. Мұндайда халқымыз қайырымдылық жасасаң, қайырын өзің көресін демей ме? Егер біз біреуге қайырымды болсақ, Алла қаласа бізге, Алла ол ісімізге еселеп, дүниемізге береке береді.